Мемлекет басшысы жергілікті атқарушы билікпен халықтың өзара іс-қимылының жаңа форматына көшу жөнінде тапсырма берген болатын. Осы ретте Ақтоғай ауданы әкімшілігі жанында ашық әкімдік қызмет көрсету орталығы ашылды. Ақтоғай ауданының тұрғындары енді мемлекеттік қызметтердің барлық түрін ашық Ақтоғай сервистік орталығынан алу мүмкіндігіне ие болды. Қызмет көрсету орталығы бір терезе принципімен тұрғындарға көмек көрсетеді. Көптеген мәселелердің күрмеуін аз уақыт ішінде шешуге мүмкіндік береді, дейді қызметкерлер. Мен ойымша бүгінде халық пен жергілікті биліктің арақатынасын жақындырады деп, үлкені мына осы жерде халық тікелей өзіне керекті мемлекет қызметтері ала алады және де қажетті кеңес бере алады мамандары. Сонымен қатар осы жерде тікелей электрондық мемлекет қызметтер ала алады. Нақтырақ айтсақ, кеңес орталығында 6 бөлім бар. Арнайы мамандар әр сектор бойынша сапалы мемлекеттік қызмет көрсететін болады. Бір уақытта 6 адам мемлекеттік қызмет ала алады. Сонымен қатар бізде күту орны қарастырылған. Барлық осындай нелер санитарлық нормаларға сай келіп тұр. Ашық әкімдік жүйесі жергілікті тұрғындардың уақытын үнемдеп қана қоймай, қызмет көрсетуші органдар жұмысының сапасын арттырады. Сәния Темірхан, Досымбек Тоқай, ертіс ақпарат, Ақтоғай ауданынан.